Бұл ескі қаладағы әйгілі Сахаба мешіті. Сахаба мешітінің құрылысын 2007 жылы бастап, тек қана 2021 жылы ғана бітірген екен. Осы мешіттің айналасын қоршай дүкен, неше түрлі кафелер толып орналасқан. Көріп тұрғандарыңыздай, кешкісін және түнде күндізгіге қарағанда адамдар өте көп. Сауданың қайнап тұрған кезі, барлық нәрсені табуға болады және кейбір нәрселерді саған 10 доллар деп тұрып, 5 минуттың ішінде 5 доллар, 4 долларға ал деп сразу түседі, алмай кетіп бара жатсаң. Сондықтан бұл жерде саудаласу керек.